Баршаңызға сәлем. Бүгін осындай гранатовый сапожок деп аталатын салатты бірге дайындаймыз. Бірінші қайнатылған тауық етін майда етіп осылай турап аламыз. Содан кейін қайнатылған картопты кубик етіп тураймыз. Қатты майда немесе қатты ірі болып кетпеуі керек. Қайнатылған сәбізді үккіштің майда бөлігімен өткізіп аламыз. Дәл солай қызылшаны да үккіштен өткізіп аламыз. Бізге 2 жұмыртқа қажет, соның біреуінің ағын бөлек алып қоямыз. Қалған жұмыртқаларды кубик етіп турап шығамыз. Үлкен тегіс тарелкаға бірінші картопты саламыз және одан аяқ киімнің формасын шығарып осылай істеп шығамыз. Бетіне майонез құямыз, қасықпен тегістеп шығамыз. Сосын қызылшаның жарты бөлігін толықтай бетіне салып шығамыз. Тағы да майонез құйып тегістеп шығамыз. Қайнатылған тауық етін саламыз және тағы да майонез құямыз. Әр қатардың арасына майонез құйып отыруымыз қажет. Енді туралған жұмыртқаларымызды ақырын орналастырып аламыз. Әдеттегідей майонез құйып бетін тегістейміз. Енді сәбізді бетіне және жандарына толығымен жағып шығамыз, сонда біздің салатымыз формасын жақсы ұстап тұратын болады. Қызылшаның қалған бөлігін де дәл солай орналастырып аламыз. Сосын соңғы рет тағы да бір майонез жағып аламыз бетіне. Ең соңында осындай қып-қызыл анарды салатымыздың бетіне және жандарына қойып шығамыз. Сол кезде біздің салатымыз әдемі көрінетін болады. Жоғарғы жағына жаңа біз алып қалған жұмыртқаның ағын үккіштен өткізіп осылай орналастырып аламыз. Сол кезде ол Аяз атаның аяқ киіміне ұқсас болып келеді. Дастархандарыңызды көрікті етіп көрсету үшін осы салатты жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айнура, назарларыңызға көп-көп рахмет.